Ақтөбе облысында бірінші газет бір ғасырдан астам уақыт бұрын басылып шыққан. Өңірдегі алғашқы бұқаралық ақпарат құралы төте жазуды қолданыпты. 100 жылдан астам тарихы бар аймақ журналистикасы облыстық музейден орын тапты. Кәсіби мереке қарсаңында мәдениет ошағы арнайы көрме ұйымдастырған. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Хайреддин Раушанов облыс тұрғындарының басым көпшілігіне танысты тұлға. Ауыл аймақ тіршілігінен бастап президенттер кездесулерінде тарихқа таңбалаған фототілші. Мереке күні де мойнында құралын тастамайтын әріптесіміз тізілген фотоаппараттарды ұзақ тамашалады. Себебі 30 жылдан бері еңбек етіп жүрген ардагер көрмедегінің барлығын жақсы білемін дейді. Заманына сай ерекшеліктерімен де ыстық екендігін жасырмады. Цифровой технология дамыған заманда цифровой фотоаппаратты қолданысқа енгізіп жүрміз. Оның өте бір жақсы қолайлы жері көп бүгінде. Мысалы, осы жерде фотоаппараттар тұр, бұрынғы қолданыста өткен фотоаппараттар. Мына фоторужие дейді. Өте ауыр, бірақ енді качественный. Сапа жағынан мықты. Мен өзім қолданған фотоаппараттарым бар. Зенит, фотоспышка, луч деген. Осы фотоаппараттармен бізде ұзақ жылдар жұмыс істедік. Оның сапасы жағынан енді алдына жан салмайтын еді. Облыстың бүгінгі шарайына саналатын газет журналдар мен телеарналар туралы ауқымды ақпараттан бөлек көрме төрінен тарихи басылымдар да орын тапқан. Мәселен, сонау ашаршылық жылдары көз ашық жандарға ақпарат таратқан Кедей газетінің тігіндісі мемлекеттік архив қорында сақталыпты. Уфадағы Ғалия медресесінің қазақ шәкірттері шығарған Садақ қолжазба әдеби журналының мұқабасында табылып отыр. Төте жазумен және латын қаріптерімен жарық көрген сирек басылымдар көпшілік назарына ұсынылды. Біздің өміріміз қалай өзгеріп келе жатқанын аңғарсақ, мына баспасөз құралдарының соның тұтынатын бұйымдарының да сол өркениетке ілесіп өсіп келе жатқанын көреміз. Сондықтан бұл бір журналистер мерекесі алдындағы жасалып отырған үлкен бір құптарлық нәрсе. Өйткені музейге адамдар көп келеді, үлкені бар, кішісі бар. Осында келетін адамдардың барлығы шынында да бұл газеттердің даму тарихынан, газеттердің тұтынған бұйымдарының тарихынан көп нәрсе біледі. Мәдени мұра өңір журналистикасының өткенімен қатар қарапайым халықтың тұрмыс тіршілігі туралы да сыр шертеді. Облыстық музей ұйымдастырған көрмені бір ай көлемінде тамашалауға мүмкіндік бар. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.